осы Қытайдың экономикасының қазір дүние жүзіне, Африка елдеріне, Европа, Латын Америка, Қытай, Америка құрама штаттарының өздеріне экономикалық жаңағы әсерін біз жоққа шығара алмаймыз. Бүгін Қытайдың сауда саттығы триллиондаған доллар, дүние жүзіндегі негізгі фабрика. Және Қазақстанның экономикасына әрбір азаматына Қытайдың товарларының әсері өте көп. Өйткені әрбір үйде бүгінгі таңда азық-түлік болсын, жиһаз болсын, міндетті түрде және Қытайдың товарлары бар. Міне сондықтан экономикалық тұрғыдан біз Қытаймен жұмыс істеуге мәжбүр боламыз. Бірақ көшпелілердің, оның ішінде мынау түркілер, қазақтардың Қытайдың цивилизациясымен өзінің спецификалық қарым-қатынасы болған. Бүгінгі таңда біз өзіміздің рухани әлемімізді жоғалтып алмаудың амалын жасауымыз керек. Яғни белгілі бір ұлттық иммунитет болу керек. Ол ұлттық иммунитетті қазір қалай қалыпқа келтіре аламыз біз? Енді бұл жөнінде қазір барлығымыз ойлануымыз керек. Ол түркілік белгілі бір одақ бола ма, саяси, әскери одақ бола ма, мынау өзіміздің өзіміз аз болғандықтан өзімізді ұлттық қандай иммунитетіміз, рухани иммунитетімізді қалай көтеруіміз керек. Дүниежүзілік мысал үшін тәжірибені зерттеу керек. Израиль деген мемлекет бар. Өздері 8 миллион, 200 миллион жаңағы араб елдері, 200 миллион араб елдері қоршап отыр. Бірақ дегенмен де Израиль мемлекеті қазір өмір сүріп жатыр. Сондықтан бізге осындай ұлттық деңгейде ойлау керек. Мүмкін түркілік жаңағы одақты қазірден бастап уағыздай беру керек. Бұл да біздің қазақ халқының белгілі бір жаңағы қалқаны болу ықтимал. Қараңыз, сіз айтып отырсыз, бүгінгі күнге Қытайдың экономикасы өте көтерілген. Қазір Қытайдың экономикасының бірінші деңгейде деп айтуға болады, олардың табыстауы, экономикасының көтерілуі. Ол кісілерде енді шетелдіктер кезінде ол жерде жұмыскерлердің жаңағы табыс көзі төмен болғандықтан, ол кісілерге ақша төлеу арзан болғандықтан, бүткіл Америка құрама штаттары, басқа елдер болсын, инвестициясын бәрін сол Қытайға құйып, сол жерде заводтар салынған. Неге біздің Қазақстанға заводтар салуға мүмкіндік жоқ бүгінгі күнге? Неге біз тек қана бүгін Қытайға ғана күніміз қарап қалу керек? Неге Қытай егерде бізге жаңа көмегін көрсетсе ғана, ол кісілерге тегін визасын берсе ғана? Мәселе Қытайда емес. Қазір Қазақстанда Европалық одақтың, Америка құрама штаттарының, Ресейдің инвестициясы бар. Және бүгінгі таңда Қазақстанның ең негізгі инвесторлары ол Қытай емес, ол Европа. Европаның ішінде Нидерланды, Германия, басқа да елдер. Қытайдың мынау инвестициялық бөлшегі Қазақстанда бір 30%-дан аспайды. Сондықтан қазір Қазақстанның сыртқы экономикалық стратегиясы ол Қазақстанға келетін қаржыны әртараптандыру. Бұл бойынша қазір жұмыс жүріп жатыр. Енді қараңыз, мұнай саласы бойынша айта кетейікші, бүгінгі күнге Ақтөбе мұнай газ саласында 80-нен жоғарғы пайызын Қытай акционерлері бүгінгі күнге алып отыр. Неге Ақтөбе қаласының халқының жағдайы неге жақсы болып кетпейді? Бұл жердегі ең негізгі мәселе сол инвесторлардың жұмысын міндетті түрде бақылауға алу керек. Өйткені инвесторлардың барлығы олар міндетті түрде басқа бір мемлекетке келіп, олардың әл-ауқатын арттыруға олардың құқы болмайды. Олардың негізгі мақсаты келіп өздері пайдаға кенелу. Сондықтан Қазақстанға келген әрбір инвестордың жұмысы ол міндетті түрде жаңағы жан-жақ тексерілу керек. Мысалы үшін өзіңіз Қытайларды айтып отырсыз, мен айтайын, 90-шы жылдардың басындағы Қазақстанға келген бүкіл инвестиция, мұнайға келген Қарашығанақ болсын, Қашаған болсын, басқа да мұнай жаңағы келісімшарттардың барлығы Қазақстанға ашық емес. Кейбір көздерге қарайтын болсақ, сол мысалы үшін Қашағаннан жаңағы өнімді бөлген кезде Қазақстан 2% пайда табады екен. Бүгінгі таңда менің ойымша осы Қазақстандағы 90-шы жылдары жасалған көптеген келісімшарттардың барлығын қарап, қайтадан қарау керек. Ол қазір Қазақстанның ұлттық мүдделеріне сәйкес келмейді. Оның ішінде жаңағы сіз айтқан Қытайлық компания да бар шығар. Өйткені біздің мен мысалы үшін қазір депутаттық сауалдар жіберіп жатыр. Осы
Қазақстанның еңбеккерлері қанша табыс табады, шетелдің еңбеккерлері қанша табыс табады, соғанға дейін зерттеу керек. Енді қазір мынау қоғамдық бақылау туралы заң қазір күшіне енеді, қабылданады. Міне осы қоғамдық бақылау туралы заңға қатысты біз көптеген экономикалық субъектілерді кәдімгіше тексеруге соңғы хақымыз бір болады. сұрағым қалды. Бүгінгі күнге міне Қытайдан Қазақстанға кіріп жатқан тауарлардың бәрінің сапасы неге бүгін Қазақстан зерттемейді? Сапасыз тауарлар кіріп жатыр, ойыншыққа дейін. Зерттеу керек. Оның бәрі зиянын, ол сапасыз тауарларын бізге кіргізіп, оның зиянын шегіп отырған халық көп. Сіз дұрыс айтасыз. Мен сізбен толық келісемін. Міне, егер қандай да бір сұраныс болатын болса, тексеруге, оны әрине біз дайынбыз. Мысалы үшін бізге мынау азаматтардан қандай да бір өтініш келіп түсетін болса, біз оны толық терең зерттеуге біз дайынбыз. Жоқ, енді шындықтан айтып кету керек. Қазір қоғамда үлкен сұрақтар туып тұр дейді. Сұрайды бәрі, неге Қытайға 14 күнге беріп тұрған виза деп. Бірақ ол шыннан айтып кету керек. Бізде Қазақстанда мынандай несі көзқарас жоқ. Қытайға ғана береміз, басқаларына бермейміз, біреуге береміз деген. Қазақстан Біріккен Ұлттар ұйымының мүшесі ғой. Онда өзінің несі бар, уставы, тура жазылған. Бәрі теңдік деген, иә. Біз мысалы еуропалықтарға да туризм дамытамыз деп ашық түрде визасыз кіргіземіз тіпті оларды, иә. Басқа мемлекеттермен шарттарымыз бар. Ол жағынан Қытайға енді бермейміз, анаға қараған деген, ол да көзқарас анаған келмейді. Біріккен ұлттардың принциптары әр азаматтардың, әр адамдардың құқықтары бірдей тең. Тіпті былай қарасаңыз, көзқарасымыз туризм дейміз ғой, келсін кісілер. Бірақ біз бір жағынан ойлау керекпіз. Біз шектей аламыз, өйткені мемлекеттің де заңдарда бар, шектегенге ол біздің ұлттық қауіпсіздік мәселелерге сәйкес келмесе. Мына түрде біз айта алмаймыз. Біз өзімізге халықаралық принцип дамытуға, қарым-қатынастар біздің азаматтар барады ғой Қытайға. Мен талай білем кісілерді емделуге барады. Қытайдың өзіне олар сөйтіп ойлайды. Ол үшін емделгенге оларға визадар олар Қытайда жасап тұрады, иә. Өйткені олардың емделуге тіпті кей жерлерде жоғары тұрады біздің емнен. Бизнесқа барады, ан жаққа барып туризм негедерге барады. Сол үшін мына халықаралық сарапшылар айтады, мұнда қазіргі түрде проблема көріп тұрған жоқ. Артымен басқа үмітпен келсе кісі, тіпті мынандай біздің ұлттық қауіпсіздігімізді бұзамыз десек, ол бірақ басқа сұрақ. Мына түрде бәрімізді бәрдеріне тең жағдай жасайды деген, мен ол сыртқы саясаты бізде конституция бойынша бірдей. Әр азаматтың әр дүние жүзінде құқықтары тең болу керек.